Ассаляму алейкум, бауырлар. Біліп жүремінгі жазылыңыздар, біліп жүремінгі жазылу үшін осы жерде подписация бар видеоның астында. Қызыл болып тұрады. Сіздерде осылай болып тұру керек. Яғни, подписация етсеңіз, осылай подписация болып кетеді. Лайк бассаңыздар, сіз мені еңбегімді бағалағаныңыз. Видеоның сапасы өте нашар болса, жоғарғы 3 нүктеге басамыз. Качество дегенге басамыз. Максималды качествоны таңдаймыз. Бұл жерде 480p. Осыны таңдайсыздар. Біліп жүремінде Instagram туралы видео сабақтар бар. Әзірше 27 видео. Алдағы уақыттарда 30-40-тан асады. Себебі Instagram-да көп заттар қосылып тұрады. Өзіңізге керекті видеоларды қарап шығыңыздар. Әсіресе осыны қарасаңыз, сіз Instagram туралы көп нәрсе білесіз. Тек Instagram емес, басқа да видеоларымды қарап шықсаңыз, алғысым шексіз болады. Әрине барлық емес, өзіңізге қызықты видеоны қарап шықсаңыз болды. Мысалы, телефоннан резюме жазуға болады, соны да қарауға болады. Телефонға фото монтаждайтын программа қызық болса, осыны көруге болады. Қазір подкаст деген атақты болып жатыр, осыны да көруге болады. Сергек камера қай жерде орналасқан біліңіз келсе, осы видеоны көруге болады. ЭЦП не екенін білмесеңіз, осы видеода толығырақ айтып кеткенмін. Инстаграмда пуш уведомление дегендерге мән беру керек. Пуш уведомление деген осы жерге келеді ғой. Қазір көрсетіп жіберемін. Осы жерге келіп тұрады мысалы, міне. Жоғары жағында осы жерге басамыз. Настройки дегенге кіреміз төменде. Уведомление деген бар. Міне, осы жерде сіз уведомление өзгертуге болады. Барлығын сіз келдіртпейтіндей қылдыра аласыз. 1 сағатқа, 8 сағатқа деген сияқты. Бірақ Инстаграм навсегда қылдырмайды, тек қана 8 сағатқа. Мысалы, мен отметка нравится, кім маған нравится басқанын осы жерге келетіндей өшіріп тастағанмын. Коммент жасады өшіріп тастағанмын. Менімен біреуге фото түссе, мен отмечать етсе, онда мен келдіретін қылдырғанмын. Комментарияда мен өшіріп тастағанмын, егер маған комментария жаса. Комментарияма лайк басса, мен оны өшіріп тастағанмын. Первый публикация история бұл керек маған. Мен бұл жерде өшіріп тастағанмын. Бірақ кім алғаш рет история салады, маған уведомление келіп тұрады. Автомат түрде өзі сақталады. Келесі подписки и подписчики дарек. Жаңа подписчик болса, маған осылай уведомление келіп тұрады. Ең астына төменге мән бере беріңіздер. Себебі мысал ретінде Instagram осылай көрсетіп тұр. Мысал ретінде осылай келеді деп. Мысал емес, дәл осылай. Тек қана мына логин басқаша болады, аты жөні басқаша болады. Включить етемін. Автомат түрде өзі сақталады. Бұл да өте керек. Мысал, сіз біреуге запрос жібересіз, ол сізді алды ма, алмады, сіз білмейсіз. Осын включить етемін. Фейсбукте бір адаммен доссыз, мысалы, кластасыңызбен. Ол кластасыңыз, бірақ Инстаграмға тіркелді. Онда осындай уведомление келіп тұрады, мысалы, ретінде. Упоминание в биографии деген. Біреу биографиясын жазып, сізді отметка жазса, онда осылай келіп тұрады. Жоң, мысалы ретінде, міне осылай келеді. Мен бұны өшіріп тастаймын, рекомендация пользователя деген. Осыны да өшіріп тастаймын. Я, біреудің ұсыныс, мысалы, досыңыздан ұсыныс түсуі, мынау саған ұнауы мүмкін деген сияқты. Келесі, сообщение в дайрект дейді. Әрине, ол қосылып тұру керек. Запросы на переписку включить етемін, менде өшіріліп тұр. Я, жоғары жағын сообщение келді дегенге. Мен видео звонок соққанын қаламаймын, сондықтан выключить етемін. Тек қана жазылған адамнан қабылдауға болады, немесе бәрінен. Видеочаты түсінікті, сообщение, дайрект дегендер түсінікті. Прямой эфирге кіріп көрейік. Прямой эфир мен выключить еттім, себебі маған көп ұнатпаймын прямой эфирде отырған. Мынаны да выключить етемін. Но енді көп біздерге маңызды емес, әрине сізде 50 мыңнан аса подписчик болмаса. Инстаграмның өзінің ресми хабарламалары болады, мен выключить еткенмін. Я, Инстаграм өзі выключить еткен стандартты түрде. Себебі бұндай функция болған жоқ Инстаграмда баяғыда. Мынаны включить етемін, керек болады. Болды, ары қарай маңызды емес. Жалпы пуш уведомление мән беру керек, байқап отқан шығарсыздар. Құрметті менің сүйікті көрерменім, өтініш сенен біліп жүремінге жазылғаннан кейін, лайк басқаннан кейін менің Инстаграмыма да жазылып қойшы. Мен 2017-тен бері небәрі міне осындай подписчикке жеттім. Сондықтан подписаться етіп және история көп салып тұрамын. Қайда бардым, қайда жүрдім. Пост енді арасында салып тұрамын, бірақ салып тұрамын. Кішкене бір-екі вайндарым болады.
подписчик саны көп болса, мен вайндар түсіремін. Мен өзім әзілқой адаммын, сондықтан маған жазылыңыздаршы, өтініш, Алла разылығы үшін. Поисикке Асан, төменгі пробел, Истай деп жазасыз. Видеоның астына да тастап кетемін. Және Инстаграм арқылы маған сұрақтарыңызды қоюға болады. Мен әрине барынша жауап беремін. Бірақ бірден айтайын, мен бәрін біле бермеймін, сондықтан сабыр сақтаңыз.